12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы. Өнер ұлт болмысының айнасы десек, музыка халықтың асқақ рухының тілі. Ол ғасырлар бойы үздіксіз жетіліп, даму үстінде болатын жанды құбылыс, тірі организм. Қазақтың ұлттық музыка әлемінде табиғи талантын біліммен ұштастырып, қазақ музыкасына өзіндік бір үн қосып, жаңа деңгейге көтерілуіне септігін тигізіп жүрген өнер саңлақтары аз емес. Солардың бірі әрі бірегейі, елімізге танымал өнер иесі жерлесіміз, ақын жазушы, сазгер, Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі Ерекен аға Қорабаевты шақырып отырмыз. Студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы, жақсы. Бүгінгі тақырыпты сіздің ертең өтетін шығармашылық кешіңіз, яғни аңсап жүр жаным даланы тақырыппен алып отырмыз. Бір жағынан жарнама болсын деп. Бір жағынан жарнама болсын деп. Рахмет. Алдымен сұхбатты өмір жолыңызға үңіліп содан бастайық. Журналистикаға 40 жас, журналистикада үздіксіз еңбек етіп, 40 жасыңызда шығармашылыққа бет бұрғаныңызды білеміз. Жалпы әдебиет ардың ісі дейміз ғой. Неге кеш осы сөзді? Жоқ, мен журналистикада жасаған жоқпын. Бірақ ана кейбір газеттерде тиіп қашып жазып бір 10 жылдай жазғаным бар, тек былай штаттан тыс бірден газетте жатып жұмыс істеген жоқпын. Сосын сондықтан журналист деген атағым болған шығар, мен негізінде журналист болған жоқпын. Инженер болдым. Да, ал бірақ жазушылыққа енді жаңа 40 жастан кейін өтіп кеткен қарасы, одан да жазып сызғаным есеп емес те енді. Сонда да өзіңізді ден қойып. Журналистпін демей тұрсыз ғой. Қанша еңбек етсеңіз де, біздің арнада инженер қызметін атқарсаңыз да, журналистика саласында өзіңдік орны бар екеніңізді білеміз. Дегенмен де мақтауға көп, өзіңізді мақтауға жоқсыз ғой, иә? Енді жаңа өзін өзін мақтағанның өлімінің қарабасы дейді ғой. Иә. Өзінің мен деп бірінші жақта сөйлей бергенде. Енді жас кезінде болады ғой, енді жаңағы жас кезінде мақтан сүйгіштік болады. Енді аға әдебиетке, шығармашылыққа кеш келдіңіз деп жатырмыз ғой. Себебі неде деген сұраққа жауап. Оның ерте кеш жоқ. Жұрттың бәрі сөйтеді де маған, кеш келдіңіз деп. Мен бір көп ертең дүниеден өтіп кетейін деп тұрған адаммын. Оның ерте кеш жоқ. 20 жасында шығармашылық. Адам дейтін өмір бойы түк бітірмей бір мезетте бірдеңе бітіріп көрді. Мысалы, Бекен Жамақайдың екі жаны бар. Бүткіл Қазақстанға белгілі. Сен ғана мысалы, махаббаты бар десе деген. Осы күнге дейін мысалы, сол Бекен Жамақайдың вальсын, махаббат вальсын Швейцарияның, Венаның ресторандарына ойнап тұрады дейді осы күнге дейін. Елшілікте болған біреулер апарған, ол кісі дүниеден өтіп кетті. 30-сына шыққанда ауырып та баяғысы. Семей жақтың кісісі ғой. Сол сияқты бір тек мезетте бір көрініп кеткен жарқ ете түскен адамдар да бар, Азияға ұқсап. Натал Атачбаев біздің тіпті алыстан ешкімді іздемей ақ. Ал басқа жалпы музыканың тарихында Агинскийдің мысалы полонезі, одан басқа ол ештеңе жазбаған. Көп көрінбейді. Мысалы Еркемомын, Әбдімомын Желдібаевтың Ерке сылқымнан басқа күйін білмейсің. Ал бір күймен ол мысалы бүкіл жаңағы елтіп отыр да мысалы күйсүйер қауымды. Ертең шығармашылық кешіңіз болады. Бұйырса сағат 19:00-де Абай мәдениет үйінде. Шығармашылық кеште көрерменді не күтеді? Бұл енді көптен ойға алынған жоспар ма еді? Мен былай енді жаңағы шалдардың жырында бар ғой, жаңағы арман шіркін кеудемде толып жатыр, қай дегені пенденің болып жатыр деген. Жалпы ойда бір болып жүреді ғой, сөйтсе мен бір кешім жасаса ау деп та. Жаңағы Зеленскийде айттым ғой саған, үкімет бірдеңе берсе екен деп тұрамын деп, біреу бірдеңе берсе екен деп. Енді мен құрсын бірдеңе жағдайым бар ғой, шүкір аштан қалып көштен қалып жатқан жоқпыз. Сонда ойлайсың ғой ішіңде, бірақ сөйтіп өзім ойлап жүретін едім. Болған жақсы ғой енді, бір халыққа көрінгенің жақсы. Мына ненің жазып жүрген заттарың дағда қалмаған жақсы дүниелердің. Сөйтіп ойлап жүретінім, соны жақында өздері айтып, мына әдіс, ғылыми әдістемелік бірлестіктен солар телефон соғып айтып, ішімнен қуандым енді, бірақ білдірген жоқпын да жаңағы қатты, бірақ қуанғаным рас. Енді бір өлеңдеріңізден бір шумағын оқиын, өзіме ұнайтын. Сөзді осылай төтеден қайырғаным, жинақтадым ойымның жайылғанын. Біреу болса өмірім өлең жалғыз, жалғызымнан Құдайым айырмаған. Шабыт қайдан келеді аға? Ой, енді сол қиын қайдан келетінін айтып.
Түнде ұйықтап жатып, қашаған емессің ғой, таң алдында бір аузыма келіп, жем салып кететін. Ол да бір явление шығар, біреулер айтады, ой, арақ ішкенде келеді екен дейді. Ол бір бос әңгіме де. Арақ ішіп, ауыр ойнап жүрсің деп қайдан өлең шығарады, не айтқансың? Білмеймін, мен де ол Құдайдан беріліп, өзі ақын дегеннің өзі бір тракторист болып жұмыс істедім, шопыр болып жұмыс істедім деп айтамын да. Енді не істейсің десе, ақын болып істеп жүрінде ешкім айта алмайды ғой мысалы. Иә. Ол тіпті мен білмеймін, енді ол мен содан келді, мынадан келді, анадан келді. Енді мына Мұқағали Мақатаев ағамыз айтады ғой, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта. Сізге бір әсер ететін бір оқиғалар бола ма, әлде бір қуаныш кезде болады ма? Енді қатты қыжынап бірдеңелердің кезінде мен ондай көп неге өлең, ондай өлеңге жоқ, менікі жайбарақат лирика да. Тыныш, сондай бір адамның жанын әсер етеді. Негізінде поэзия деген сондай болу керек деп өзім ойлаймын. Оны әр ақын өзінше, әр қалайынша өзінің табиғатында не бар, сол бойынша береді. Сол біреулер аттандатып, ұрандатып өлең жазған жақсы көреді. Рух береді. Мен мысалы өзім жай қараңғы түнде тау қалқып деп мысалы адамдар еліп тыңдайтындай сондай жақсы көремін де мысалы. Ол анаған онікімен теріс қашармаймын, ол да керек, мынау да керек бірақ. Көбіне қай тақырыпта қалам тербеген жақсы көресіз? Мен енді махаббат. Махаббат тип қашығы да болады ғой енді. Көбінесе мына туған жер туралы, табиғат туралы. Сосын көбінесе мен арнаулар да жаңа. Арнауларға өзі ана әндеме деген кітабының ішінде 90% арнау шығар соны. Енді ол кез келген адамға арнау шыға бермейді ғой өзінің. Бір көңілін құлаған, жақсы адам соларға да мысалы. Тапсырыспен өлең жазасыз ба? Жоқ. Тапсырыспен. Тапсырыспен кейде жаңа туған күнгі бірдеңе шығарып бір қой деп аздап тиін тебенін береді. Сол үшін шығарамын енді. Оны жаңа пішік мұрын жасырмайды деген қой, мен жазбаймын деп қайдан өтірік айтайын енді. Жазамын мысалы. Бәлендік мен бірақ ставкасын айта алмаймын, ұяламын. Ей, бергенді берсеш деймін. Қаламақы, қолақсын, адам. Кейбіреулер қолайыңа дерт бермесін деп үндемей кетіп қалады, ну қараша деймін. Сол дерт бермегеннің өзі де жақсы. Енді жаңағы шығармашылық кешке аға көрерменді не күтеді деген сауалға тоқталсақ, көрермен енді сізді сатирик ретінде де жақсы таниды. Осылай әзіл әңгімелер, әдемі өлеңдерден енді ол жаңағы басынан бастап отырып алып тек солаймен түгел кешті әзіл қылып жіберсең де оның бір адам жалықтырып жіберетін жақтары болады. Сосын арасында енді өзімнің туған жерге арналған әндерімді жіберіп, сосын арасында әзілімді айтып, сосын бір сәл қалт еткенде өлеңімді оқытсам, соның өзі сөйтіп жүргенде уақыт өтіп болады ғой. Уақыт дейтініз ол алатқан сынап сияқты нәрсе ғой. Қазір болады деп қапалап жатырмыз, ертең осы уақыттамыз, арғы күні осы уақытта уф деп жататын шығармыз. Демек алыстан келетін қонақтар немесе бар, алыстан бір екі әншім бар. Жарнама қылып айтып жатыр ғой. Бибігүл Саутова келеді, президент оркестрінің дәстүрлі әншісі. Былай немен жаңағы совет үкіметінің шекарасы бойынша Атырау облысы болғанмен біздің шекара бойынша біздің Майкөмгеннің қызы ғой ар жағында. Сосын Нұргүл Жұмағалиева деген консерваторияның дәстүрлі әнші, ол да консерваторияда бітірген, ол да жақсы әнші, сол да келеді, ол Құлсардан келеді. Сосын өзіміздің Ғалымжан деген жігіт бар, Жолдасбай, сол деген Ақылбек, ол нем бар деп, банкетім бар деп қол тимейді деп жетеді. Демек эстрадаға белгілі әншілер, сол кісілер. Енді сосын қалғаны көптен танылмаған жастарды шығару керек қой. Енді оның бәрін мен сүйреп шығарып тек менің әніммен шығады деген сөзім емес. Бірақ енді өзінің ішке бір ойында ойлайды да, үнемі жаңағы бір адам бір мультфильмді нопаға дейді қайта қайта көре берсең ол жалтырады ғой. Сол сияқты бір әншіні көре берсе де қалды жалығады. Сондықтан жаңадан жас толқындардың бір арасында көрініп мүмкін бағжанайын деп тұрған шығар деп. Жадыра Кадешова дейтін бейнеуден келеді әнші. Сосын бұрын енді мына үй арасында той сөйлерде былай тек кішкентай ғана садақ мына нелерде көрініп жүрген мысалы қыздар бар. Өзімнің қызым деп есептеймін, Сымбат Қазанова деген Мелсібек дейтін құрдасымның қызы. Сол бір екі әнімді айтады. Екі үш әнімнің тұсауы кесіледі жалпы осы неде. Тұсауы кесілгенде былай кішкентай сахнада айтылып, мына жерде той бойда айтылып, сахнада көп айтылмаған әндердің бәрін тұсауын кесіп жіберуге болады ғой. Сонда қазақ қызы деген жаңағы таң деген Рахат Қосбұрымовтың сөзіне жазылған. Демек көрермен сіздің кеште бәрі болады деуге болады. Бәрі болады деуге болады. Жақсы, көрерменді күтесіз.
Үмит бар. Жақсы. Қалай өтіп жатыр? Кебілді соғат әсіресін ағашыларым. Қалай мынау кеш жасайын деп отырды ма? Шатайдан кейін үзіш жасайды да. Тегін бе анауың дейді да. Тегін ғой. Иә, әрине тегін. Кеш қой бұл. Және оны ұйымдастырып отқан жеке адам емес. Мемлекеттік орын, мәдениет басқармасы солар ұйымдастырып отқан. Сосын олар енді кешке ақшамайды шығарсын халықтан. Жалпы өнердің бекзаты композиторлыққа қалай келдіңіз деген сұрақ туындайды. Бұл ән деген мен композиторлыққа келгенде былай. Әуес қой, сазгер деп айтамыз ғой. Иә, әуес қой, мен консерваторияда ең тіпті еш жерде оқыған жоқпын. Әрине. Мен өмірден жүріп үйренген, алып барған виртуоздық аспаптарда ойнай алмаймын. Тек әйтеуір бала жоғатарлық анау клавишта ойнаймын аздап. Баянды тартамын өзім. Өзіме тек өзім қара басыма жететін. Қазақтар айтады ғой, бала жоғатарлық деп. Шайыр ауылында балалық шағыңыз өткендіктен. Соның бір біздің әнде ол соңында бір несі болды, ықпалы сол ғой енді әрине. Ортаңа байланысты. Қазіргі мына кейбір журналистерге берген сұхбатыңызда қазіргі композиторларға көңілім толмайды деп сіз. Жидеппін бе? Иә. Өзімді айта береді екен. Үлгі тұтар, немесе бетке ұстар композитор деп кімді айтар едіңіз? Жастардың тыңдайтын әндеріне көңіліңіз толмайды екен. Қазір мағынасыз. Жоқ, жастардың айтатын әніне деп жалпылама айтып не деген болмайды. Бөлек-бөлек, иә. Иә, үйтіп сынауға болмайды. Жастардікі, кәрінікі деп әндейтін бөлінбейді. Бөлінет ән мағынасыз ән болып бөлінет, мағынасыз ән. Өзіңіз заман тілімен айтқанда билеуге болатын, сосын тыңдауға болатын ән деп екіге бөледі ғой. Баяда тиеверсін талатқа ән тыңдап нетсем, мынан қалай десем, тыңдау емес әлі билеуге болады ғой деп сөйлейтін еді. Әзілесіп ойнай береміз ғой. Сосын нағыз ұнамай барса ғой, дәм босын ән ғой дейді да. Сондай жастардың несіне жалпы жақсы әндер бар ғой, жастардың орындап жүрген. Әнге байланысты ғой, ән сосын оны сөгуге де болмайды. Мысалы жылдамен де керек, жаңа де ой сөйлеңде керек, оны да тыңдайтын бір өзінің аудиториясы бар. Сондықтан оның мен өйтіп нетіп жаңағы бөлуге хақым жоқ. Жаңағы үйдеп интервью бермеген де шығармын. Сәбит Мұқанов айтты дейді ғой. Сәбит Мұқановқа біреу айтқан ғой, сізді баяғыда Сәбит Мұқанов Абайды мақтап тұрған ғой, кемеңгер ақын, заманымыздың кемеңгер ақын деп. Сонда бір үстен сұрақ қойыпты. Сіз баяғыда ғой Абайды жамандадыңыз ғой, үстем таба өкілі деп жамандадыңыз ғой, байдың баласы деп. Сонда кім айтты деп еді? Сәбит Мұқанов, қойшы сөйдеппін ба, өзімді айта береді екенмін ғой деп айтты деп. Сол сияқты осы күні сөз дейтін абайламасаң болмайды. Әсіресе мына әлеуметтік желінің уақытында, интернеттің шыққаннан кейін аузыңа ие болмасаң болмайды. Қазақта бар ғой мысалы. Жастар бар ма аға, ақын болғым келеді, сізден бір шеберлік сағатын алайыншы, үйренейінші деп? Ондай жоқ. Ақын бір екі балдар жаңағы неткен өлеңдерін түзеттіріп алайын деп келеді. Енді ақындықтың оны үйрететін мектеп жоқ қой, оны мектеп болмайды да ондай. Сосын әр ақындар дейтін бір қарап отырсаң бір әрқайсысы бір әлем. Мен әр жерде айтып жүрмін ғой, ертең кешінде де айтатын шығармын. Ақындар еш уақытта бір бірімен дос болмайды. Иә, былай көңіл тату жүруі мүмкін сен мен деп, бірақ жаңағы жан түкпірінде олар бір басқа, олар дейтін басқа бір әлем ғой. Бірінің өлеңін біреу ұнатпайтын, жазғанын құптамайтын кейде шығарып жатады, сыртына шығарып жатады, айтып алып жатады. Кейде біліп алса да мына ақылдау ақындар олар үндемейді, өзін жазып жайлап жүре береді. Жаңағы Сәбит Мұқановқа қойшы сөйдеппін ба деген сияқты. Әзіл әңгімелерді жазу үшін, керемет өлеңдерді дүниеге келтіру үшін адамның жүрегі таза, көңілі тыныш, ешкімге ренші болмау керек екен. Психологтар солай айтады. Жүрек тазалығы болса, жүректе өкпе реніш болмаса. Біз жаңа психологқа табынбаған заманда өстік қой. Осы күні естіп мен психолог дейтін бар екен. Мектеп сайын оншақсыз жүр ойлап қоямын. Сонда жүрек чакрасы деген, яғни ол жабылып қалса, өлең де шығармашылықта тоқырауға ұшырайды екен. Арғанда псих деген сөз дүбірі болғаннан кейін біртүрлі адам. Ондай нетіп көрген жоқпын мен. Не ол деп едіңіз? Жүрегіңізде ешкімге реніш болмаған кезде жалпы ақынның жүрегі таза болу керек қой. Жүрегі таза болу керек, басты қағидаты осы. Ақынның жүрегі. Мен өзімді жаңағы бір крупный ақынмын деп есептемеймін. Енді ол бір жаңағы бір әдепсіздік болар еді. Мен солай, мен былай деп айтып кетсем. Жаңа Ньютонның өзін айттым ғой мана. Бүкіл әлемді тартылыс саған ашқанда сұрайтын көрінеді журналистер ма, жаңағы енді жазатын адамдар.
siz mana zañdı qalay açtınız degende aytayık. Bunu men açqan joqmun. Men de Qudaydın bergen ключ etettim dedi. Qostum men de arrağında bär bir tılsım dünyadan berilet degen söz go. Jıloyğa arnalğan äniñizge köbüsü tänti bolıp jatır. Ol jerde tuup öskende bolıp jazğan jazdı dep maqtap jatır. Endi mağan ol qazaq jerinin ayırbalar jer joq. Biraq Jıloy mağan ıstık ağılda. Себеби ол ауылда менин апам турду. Менин апаларым көп эмес. Жана Кадыр Мырзалиевдин өлөңү бар го. Кудай маган бермепти бир апаны жездемиздин жүрөтүн басын касып. Кудай маган бермепти бир карындас жиендер менен жүрөтүн асык атып деп. Соо айткан апаларым аз болду, бир жаан апаларым сул жакта турду. Сул жакка барып мен көп бармайм да, анда-санда барганда Жылойдун эли, Жылой аржагында Жылой Жылой деген мен совет өкмөтү болуп баштаган мен. Ол біздің Маңғыстаудың шалдарын жайлауы ғой кешегі. Өзі құлсары деген сөздің өзі де мысалы біздің Адайдың күші ғұрығынан шыққан мұңалдың аржағында Бәйімбеттің балдары. Сосын енді Жылойға шықпағанда қайда шығады өлең? Оған шын жүректен шығады. Ал мен мысалы оны Алатау соларға көрмей, білмей, мұн жақта жатып ән шығаруы мүмкін, бірақ ол кең Жылойда болып шықпауы мүмкін. Себебі бұна мына көзбен көріп жүрмін ғой бұларды. Бұлардың шағырына барып, шағылына барып, аунап жүрмін мысалы. Көрерім. Ол маған анадай болып шын жүректен ән шықпауы мүмкін. Қазіргі таңда енді әзіл әңгімелеріңізді жарыққа шыққан кітаптарыңызды білеміз ғой, том-том болып шыққан, иә. Басылымға түсіп жатқан әзілдер немесе өлеңдеріңіз бар ма, кітап болып шығатын алдағы уақытта? Енді естіген бір жалпы ойың алып қоясың ғой. Ертең кітап болып шығатса керек болар деп. А бүгін ертең шығарайын деп жинақтап отырып алып жазып отқан ештеңем жоқ. Ол негізінде мына әзіл дегеннің өзі бір күнде жазылмайды. Бір күнде естеймін, түртіп қоя қоямын, жазып қоя қоямын. Екінші тағы бір естеймін, ол 10 күн салып арада бір уақыттар өтіп кетуі мүмкін мысалы. Сөйтіп барып жиналады, бір күнде жиналмайды. Себебі мен әзіл болғанда өзім ойдан шығарып жазатын әзілші емеспін. Осман қанауға кіріппей, мысалы Қыдыр Байтұрмағын бетіп мысалы Әзербайжан қоңырауы сияқты мен не мұндай жан емеспін. Сатирик емеспін, иә. Мен біреудің айтқанын жазамын. Жаңа мысалы Құлшық сүй депті, Қошанай би депті. Соларды жинаймын да. Енді әр дүниесінде мысалы коллекция жинайтындар көп қой. Оттық жинайды, біреу аптырап жинайды, мен әзіл жинаймын. Қаратау бейнеклипіңізден бөлек клип түсіру ойда бар ма? Жаңағы біреудің алдында айтып отыр, клип түсірсе клип түсір деп қарға керек екен. Сол клип түсіретін балдармен еріп кетіп тауға барып шөлденіп қаласыздағым Қаратау түсіргенде. Білмеймін, балдар түсірем деп жатса түсіре берсін, бірақ еріп бармаймын мен. Қызық көріп еріп кеткен ғой. Барып түсіріп те қайтып келеді екен деп. Күн жанып тұр, Қаратауды тасы өртеніп тұр. Білсейші енді азабын. Шілдеп жатқан судың іздері жоқ. Жан жағынан 40 прожектор салып қойып, күн тас төбеден тұр, күн жанып тұрғанда прожектор жағады жаңа балдар. Олардың өнді өздерінің несі ғой жұмысы. Сол енді жалпы клип түсіріп атса, клип деген мағынасымен, өзінің мағынасымен, өзінің заман өнер соның өлшейтін болды ғой. Түсіріп атса, құбағып, жақсы, оны қабылдамай қалмайсың ғой. Енді қонақ кәде сұрайтынымыз бар аға. Көрермен өлеңге шөлдеп қалған шығар. Өзіңіздің шөлдемесе де оқып берейін бір күн. Алып келдім ғой, қандай заман болып кетеді деп. Жақсы. Тақырып белгілі бір тақырыпқа арнадыңыз ба әлде? Мен айттым ғой әртүрлі. Мен қазақтың әйелінен туғанмын деген. Негізінде бір мен негізінде мына поэзияда әйелдердің орны бар, сосын соның ішінде шеше бар, өзің анаң. Соларға арнағанға не жетсің өлең? Мысалы, жақын әйеліңе де арнай бер, мысалы. Дүниесінде негізінде мысалы адамдар карьера жасайды ғой. Соның 90% әйелдер үшін жасайды екен. Әйел үшін. Ал дүниесінде болатын 60% қылмыстың ішінде обязательно әйел жүреді екен. Соны мына француздар бір жерде қылмыс болса шерші ляфам дейді екен. Демек әйел іздеп табыңдар дейді екен. Яғни оған қайткен күнде де әйелдің қатысатынын біліп тұр ғой. Енді Құдай сақтасын, ондағы проценттегі әйелдердің бетін аулақ қылсын. Мынау енді мен қазақтың әйелінен туғанмын деп жақсы өзіміздің бір жағынан аналарымызға, қыздарымызға, қарындастарымызға арнап шыққан өлең. Темір төзім, нәзік жүрек бір жанмын.
Жанарымды таңғы шыққа жуғанмын. Ұшан сырлы тағдырым бар себебі. Мен қазақтың әйелінен туғанмын. Келбетінен есіп тұрған нұрлы леп. Күркісінің өз әуезді бір бөлек. Қыз көрсеңдер жаз мінезді есептен әйелінен ол қазақтың туды деп. Көз сүйсінер сымбаты бар тұлғалы. Айтпай ақ қой қайсарлығы туралы. Жігіт көрсең ақ көңілді ер жерек. Оны да бір қазақ әйел туғаны. Жылт еткен бір өмір деген азақ күн, сол азақ күн әйелдермен ғажаптым. Бір шумақ жыр жазбағанды әйелге есептемен ақыны деп қазақпын. Сосын енді ауыл ғой. Мен қаншама өзім қалаға көшіп келген 30 жыл болса да балконнан Қаратауға қарап есінеміз де таңертең тұрғанда. Соған шыққаным әр жерде оқып жүрмін бірақ енді. Аралап қайт ауырым, бауырым ауыл маңын деген. Адамдардың іздесең бауырмалын, аралап қайт бауырым ауылмаңын, пенделердің көрсеткен тепіршін, ұмытарсың жаныңның ауырғанын, ауылға тарт артыңа қарамағын, тазартып қайт көңілдің қарадағын, бәтуәсіз бықпырт ой қиқым тірлік, жегідей жер адамның қара жанын. Сайраңдаған сұр өзен жайық толар, сәлем беріп бармасам айып болар, ағаң шықса емпін деп алдыңыздан, алпыстағы шалдығың ғайып болар. Қарғадым жер уайым құлықсызға, ұқсамайын жеделсіз ырықсызға, шай шейін қолынан жеңгілердің қылықтары беріксіз қырық қызға. Бәрі бірдей қуантпас өзгергеннің, жүрегінен жыртылмас кезгелгеннің, уақта япырмай неғылғаның, бірі болса бірі жоқ көзгергеннің. Түсімде тек ауылдың тауын көрем, ауыл менің ырысым барым дерем. Естігенде жылылық есіп тұрған айналайын атыңнан ауыл деген. Келді. Керей ме? Керемет аға. Сау ол. Енді шығармашылық кешіңізді аңсап жүр жаным даланы деген екенсіз. Е. Осылай атапсыз. Неліктен аға? Ауылда сағындыңыз ба? Жаңа афишасын жазып қойып едім ғой, аңсап жүр ауыл даланы деп. Астына бір қаңғып қалаға кетіп едім ғой, несіне ауыл деп жазып қойдым. Жазып қойдым. Нағашыларым көп, құрдастарым көп, солардың бірі шығар. Енді атынан ақ белгілі ғой. Дала деген бөлек нәрсе ғой. Қала да бөлек нәрсе, ол бірақ қалада сенің ой өрісің бәрібір шектеулі. Мысалы сен оқисың ғой, қаладан шығып ақын болған адам көрдің бе, жазушы болған адам көрдің бе? Жоқ. Жоқ. Ол не құдірет? Ауылдың қандай құдіреті бар деп ойлайсыз? Ой, ауыл емес, дала ғой бәрін. Ауыл енді далада орналасқан ғой енді. Иә. Ауылда өскен бала білмеймін, тастан мына жерден білетін, біз жалаңаяқ ойнаймыз далада, содан берілетін, тылсымнан берілетін нәрсе ғой. Қат көңінде де айтып, даланың бір қасиеті болып тұр ғой. Қай бір не бір қам құс деген сөз шеберлерінің бәрі даладан шыққан ғой. Мәселен, қалада жүрсеңіз тақырып көп емес пе? Тақырыпты ұстап алып, жастардың жүргені, жұмысқа асығып бара жатқан, автобусқа міне алмай қалған жолаушының. Ол қолдан жасалып жатқан нәрсе ғой. Ал ауылда табиғаттан алатын нәрсе көп. Содан ғой. Бұлақ ағып жатыр. Ал сен үйдегі хлор қосқан суды қашан қызарлайсың, краннан су келіп тұр деп те мысалы. Бәр ауылда бар кәдімгі табиғаттан беріліп тұр ғой. Сол саған адамға әсер етеді. Ой, ада шайырға барып үйдің қасында бұлақ ағып жатыр. Сонда Ақшагүл дейтін апай бар ғой, ақын апай. Мынадай бұлақ ағып, мынадай жер шағып жатқанда еркін сен ақын болмауың тіпті мүмкін емес екен деп сөйлейді де. Сонда ол шайырда өскен адамның ақын болмауы мүмкін емес. Әркімнің өзіне, әр құрбақа өзінің батпағын мақтайды дейді ғой. Әркімнің ауылы өзіне жаңа мысыр шақыр. Қазақ қызы, қазақ әйелі, қазақ анасы туралы өлеңіңізді оқып отырып, жалпы өзге ұлттан ерекшеленіп тұратын қазақ қызының болмысын қалай бағалайсыз? Бөлек, бөлек. Несімен бөлек? Бөлек. Мына дүниежүзіндегі енді барлық әйелдер нететін болса, пейілі жағынан, мына мейірімділік жөнінен, төзімділік жөнінен, жалпы біздің қазақ қызына жететін адам жоқ қой қазақ әйеліне. Ал жігіттер айтады да, мысалы 50 елдің алдына шығып кеткен елдер бар ғой, алдында жүрген. Финляндияға барасың, не барасың. Бәрі квадраттың ішіндегі нәрсе дейді да. Біздің қазақтағыдай жайбарақатты өмір жоқ дейді жақта. Құрсын ондай мен 50 елдің алды болды, не керек құрсын ондай. Жайбарақаттық жоқ жерде мысалы. Көңілдің кеңдігі болмаған жерде. Олар мысалы ана техникада мына сот көбір деген жасаудан алдында жүрген шығар елдің. Жүре берсін. Біздің балдар да жасайды ертең адам халық көбейгеннен кейін. Біз бар болғаны 17 миллион адамбыз ғой.
Кытайдын бир поселкөсүн санына жетпейбиз турган мисалы бир ауылдын. Маселе калктын көптүгүндө го, көп болсо анын ичинен непеленин баары чыгат. Солай менин мына жумур басындагы кичине оюм. Акын болуу үчүн адамда алды менен кандай касиет болуу керек? Жаштардын азыр сиздин из басарларыңыз немесе азыр көрүп отурган жаштар Хамза Шарт дейтин биздин баштыгыбыз болду. Мен телефондо связь жасап жүргөн. Связь жасап үчүн дейт да, мына электромонтер болуу үчүн дейт. Басың 20% жасаса болду дейт. Мына караудары урсап атат нече деп. Энди он мен ким он антама бере алмайм мен оган. Акын болуу үчүн бийтүү керек, сүйтүү керек деп. Акын Кудайдан берилет нерсе. Мен өзүмдү айтып отурам го. Мен акын акындыкка бирөөгө акынга антама беретинде онун бир түгөл жаңагы тренинг өтсөт, неден өткөлүп аткан адам эмесмин. Оган эч кандай тренинг жасап, акын болмайт он. Өмүрлүк тажрыйбеңиз болгон чыгар деп айтып отканым го. Жок. Тажрыйбеңиз. Жаштарга беретин акылыңыздан. Азилдерге керекчи ага. Мисалы жайдарманчылар дейик, я, республикалык арналарда байкалууларга катышып жүргөн. Келеме азил сурап сизден. Кеңесип, осы азилим өтөй ме, өтпөй ме? Баштапкыда сурап келетин эт. Менин гана форматым аларга келишпей калды го дейм. Олардын асказаны мен азилимди кортпай калды го дейм. Себеби бизге жанагы ой менен ойтуп айтылатын эмне го? Жанагы жер жебирине жетип адамдын кадамы түгөл жанагы адамды рахаттандыратын. Ал олардыкын КВН-де тез ойлоп, тез моментинде ойлоп сүйдөп айтатын сөз. Сөз табуу керек да, сөз. Сөз. Бирок тез жанагыдай эмес. Энди биздин гасыр деген өзү жылдамдыктын гасыры го. Көп жанагы малтаңды кезип отурмайт, тек ырк-тырк, ырк-тырк деп. Соған күліп атам, мен өзім кейде, кейде мен өзім түсінбей қалам. Біздің де білмейтін нәрсеміз көп қой. Бірдеңе, ана спичкіні ана жері қойғанда, спичкіні тағы өртеніп кетті, бірдеңе тарғылып күліп көлет. Мен түсінбей қалам да. Артына біраздан кейін барып атсам, ол бірдеңе айтқысы келіп тұр екен ғой ол. Сөйтеді да ол, сосын барады біреулер жаңағы КВН-ді жоққа шығарады. Ол өнер емес дейді. Егер оны дұрыстап кәдімгі сценариймен көбірінді қазір жастардың арасында бар ғой жастар адам жастық кезінде бір көлбеңдеп көрінгісі келеді не болса сонымен да ана телевизордан көрінгенде дәреже көреді мысалы да сөйткін келеді де не болса соны жаңағы аузына келгенде айтып квнге шығады да ол тіпті ол өнердің бәсін кетіру былай қарағанда сіздің ойыңызша әзіл қандай болу керек әзіл астарлы болу керек пе жоқ астарлы емес әзіл кәдімгі шынайы болу керек қой мысалы қарап отырсаң әзілдің сан түрі бар мен мысалы бір біреудің айтқанын айтамын бір жеңілдеу әзіл е болмаса біреудікі күрделілеу баяғы мысалы мәтжан бидің айтқандары мысалы ол олардың да әзіл ирония сарказм бәрі аралас қояды ішінде солардың әзілдері бар ол үлкен ойдың кәдімгі жүйенің иесі оларды ал беретін әзілдер мысалы енді бәтубәсе деп айтпай ақ қояйын ол тек бір жаңағыдай құрық арналған мынадай бір шеңбердің аясында айтылатын да Әзіл, сіз мына әзіл деп сөйлейсіз кейде кейбір жауаптарға сұрақтарға әзілмен жауап бересіз ол да бір талантты дегеніңіз бе сол мысалы ақындарда да бар мысалы су ұстанына шығаратын менде ондай жоқ енді менде шығара алмай аңшыбай дейтін халық ақыны болды мысалы дей берсін қайтыс болды жездеміз деді жақсы адам оның мысалы шедеврлері көп мына бетте айтқан ол әркімнің аузында айтқан сосын асыл дейтін шешеміз болды мына неде бейнеу бетінде жаңағы құттығұл бала қарағым мәшіннің міндің пырағын күндердің күні болғанда сай салап олар тұрағын деп мысалы қайнысы машина алып келгенде соған арнап деп совада шығара салады ол мен оған тіпті түсінбеймін солардікі құйылып қалай келіп қалады мысалы мұқағалидің өлеңдері құйылып келіп тұрады иә ал көп ақын құрастырады олар олар жазып отырып шығарады ойланып толғанып отырып ал мұқағалида олар кәдімгі құйылып қашағандарда құйылып келіп тұрады абайдың өзі де мысалы жазып шығарған ойланып шығарған данышпандық өлеңдер олардікі мысалы қадыр мысалы философ ақын дейді оның өлеңдерінде мысалы даналық басымда сондықтан олар ойланып толғанып отырып шығарды ал мұқағалидікі жаңағы тек ағын су сияқты сарқырап келіп қалады да сол мысалы сөз тапқырлық сөз дейтін негізінде бір құдірет зат қой негізінде оны айта да білуің керек айтатын ретінде білуің керек айтатын жерді білуің керек әлтөгі сол айтады екен деп біреудің көңілін ұялып қалуға да болмайды мысалы сөз дейтін апасын ғой негізінде
Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерден асы. О, Абайша қараған. Тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс шымыр кетсін. Айналасы. Демек, шығарылатын өлеңнің құрылымы келетін... Бәрі анан келісіп тұру керек деген сөз ғой. Ал тек ана отырған бидайды комбайнмен жинайды деп шығара беруге болады мысалы. Ол арзан қол өлеңдер. Ол да біреуге керек болуы мүмкін, оны да сынауға болмайды көп. Бірақ енді совет үкіметінің кезінде ондай өлеңдерді көп шығармады ғой. Цензура мықты болды ғой. Ол цензура дегеніміздің өзі бір кәдімгі сондай қатал сүзгі екен ғой тіпті. Көп деген өлеңдерді мысалы обалына да қалды олар мысалы цензура болды. А көп деген өлеңдер мысалы ластанбауына поэзияға соған көптік септігін тигізді мысалы. Өнердің ластанбауына мына әнжірдің нетуіне. Сонды әдемі өлеңдердің тек қана халықтың жүрегіне жететін өлеңдердің ғана шығуына септігі дейді да. Мысалы Көмекханның да Көмектің 1970 жылы ма әйтеуір 80 жылға дейін есімде. Мына көктемеде жетті күз келіп сағынсың ба сен дейтін әні бар ғой. Соны біз айтайын дегенде біз айтуға болмайды деді ғой енді. Болмайтын еді. Болмайды деді. Айтқызып отыр сізге сақанаға. Неге десек, неге екенін түсіндіріп бере алмайды. Ол әннен қарап тұрсаң, іштеңесі жоқ. Жақсы ән, жастарға арналған көңілден. Ал сонымен мысалы Ұлықпан жолдас хит болды сол әндермен, сол жаңа сағынсың ба сен мені. Басқа да әндері бар ғой, анау ерекше сол. Сондай жақтары болды да. Тек қана жақсын шығарып десе, ода болмайды. Оның ішінде нашар нәрсе де араласу керек. Нашар зат арқылы ана жақсы дүние онан сайын жарқырап көріне береді да. Енді қымбатты телекөрермен біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Байланыс нөмірі WhatsApp желісі телефон экранның төменгі жағында орналасқан. Хабарласып, біздің ағамызға сұрақтарыңыз болса, тілектеріңіз болса мархабат. Ертең бұйырса, Алла қаласа, 20-ші маусым сағат 19:00-де Абай мәдениет үйі кешенінде ағамыздың шығармашылық кеші болады. Аңсап жүр жаным даланы деп аталады тақырыбы. Келіңіздер, кіру тегін. Бұл жерде эстрада жұлдыздарынан бөлек өлең оқылады. Ағамыздың сатирик әзілі айтылады деген секілді. Көрерменді күтетін көп дүние болғалы тұр. Қапыда қалмаңыздар. Енді аға, әзіл әңгімелерге ойыссақ, өйткені қазір бізді көріп отқан көрермен де жалпы сіз жүрген жерде қандай әзіл айтады екен деген дүниемен аузыңызға қарап отыратын сәттер болады. Әзіліңіз бар ма, жазып қойған? Енді мен әзілді ортаға қарап айтам. Сосын публикада бөлек. Оған айтылатын әзілдің сорты да бөлек болады мысалы. Енді қазір мысалы мен телевизордан айтып отырмын ғой мысалы. Екеуміз қабар кетіп отыр. Бұны әлем көріп отыр қазір. Сондықтан оны айтылатын жеңіл әзіл айтылмауға тиіс та. Оған бір салмағы бар, бірақ әйтеуір елді күлдіре алатын. Мысқылдау бөлек, әзіл бөлек, жаңағы топ-топтарға бөліп тастадыңыз ғой өзіңіз. Сол мен көбінесе мысалы Қалтайдың әзілдерін айтқан, мысалы Қадыр Мырзалиевтің айтқан әзілдерін айтқандар жақсы көремін де. Сосын ішінде өзіміздің Есенғалидің айтқан кәдімгі қорғасындай салмағы бар кәдімгі сондай әзілдері бар да күшті. Сондай әзілдерді жақсы көремін. Әлі жаңадайды енді ол айтатын жастан мен жасымда өсіңкіріп кетті. Бала күнгі арманыңыз осындай шығармашыл адам болу ма еді? Бала күнгі арманыңыз не еді? Ойбай құрым, мен оны... Кім боламын деп армандадыңыз? Космонавт? Адам, ол арман шіркін жаңа кеудемде толып жатыр. Қай деген... Ол арман орындалды ма? Космонавт. Космонавт болғыңыз келді ма? Қой жоқ. Мен болғым келген нәрсенің ішіндегі бір ең бір жақсысы, бір мына тепловоздың машинисі болған сияқты жақсы көретін едім. Мен ойлаймын балалық қиялым, ой бармаған жерің қалмайды, дүние жүзінің бәрін көретін шығармын. Сөйтсем ол тек мысалы баратын маршрутқа байланысты екен ғой. Атырау пойызымен жүрсің, Атырауға барасың да, күнде Құлсарыны көресің, күнде Бейнеуді көресің. Ол үшін жаңағыдай ондай шегі бар екен ғой. Балалық қиял ғой мен тек бір азалып жеткен әңгіме. Жақсы. Отбасында қандай жансыз? Қазіргі енді әзіл кеш деп айтсақ артық айтпағанымыз шығар. Ақынның жүрегі нәзік деп жатамыз. Қаталсыз ба? Біреулер бар екен. Үйінде сөйлемей отырады да ақындар. Төксіп. Ішкі мінез жоқ. Енді ол ағыстар жаңа бірден қиялдап нетіп отыратын шығар енді.
Al bizim семьяда ондай жоқ, біз дастархан басында сөйлеп отырамыз. Кім не көрді, күні бойы не болды, бәрін айтып отырамыз. Сондай. Кеше мысалы 18-ші маусым әкелер күні аталып өтті. Әкелердің қоғамдағы, отбасындағы рөлі. Қандай әкесіз? Балалармен ашық сөйлесесіз бе? Балалардың әрбір басқан қадамын сұрап отырасыз ба? Немесе еркіндікті қолдайтын адамсыз ба? Мен вообще жалпы өмірімде бала жан адам. Балаға көп қатты талғат айтатын еді ғой. Көшеде жылап жатқан бала көрсем жылағым келіп кетеді. Сондай адам болып тұр ғой ар жағында. Жалпы адамды біз сондай қоғамда өмір сүрген адамбыз ғой. Адамның сұрауы бар қоғамда. Сол сияқты бала да сол. Жалпы баланың көңіліне көп келмеу керек қой. Енді жаңа суға сеген тентектер бар ғой, оларға енді қой дейсің ғой, құрсын. Қайғы жібересің. Қазақта ол енді жаңа аздап шапалақ көрмесе де өспейді бала. Бәрімізде мұғалімдер аздап қайғы жіберетін баяғыда. Әкешелеріміз оған ара түспейді мысалы. Сол сияқты негізінде әке, жалпы әке деген әкелік өзінің бір несі болу керек қой. Орны, мысалы болу керек. Иә, бір семьяда, қоғамда үйде бар адам сол ғой, үйде бар билік сол. Біз әкені қазір табыс тауып баланы асыраушы ретінде. Е, ол қай уақытта да сол ғой, бірақ тек қана сол ретінде көріп қалдық. Мына қазіргі жастарды айтайықшы. Қай заманда сол ғой, мен өздері де солай сезінеді. Ал ол үйдегі адамдардың жаңағы тіршілік, тыныс тіршілігіне байланысты. Ол мысалы тракторист болатын болса, не айтады мысалы үйде? Ал бірақ тракторист болғанмен көңілі ояу адамдар бар. Жаңағы көз ашық адамдар бар. Әр нәрседен қабары бар трактористер бар. Ал ондай адам жұрттың бәріне тап келе бере ма? Ол мысалы көп жағдайда тек тракторының аяғын айтып кетуі мүмкін. Тракторының прицебінің бірдеңесін айтып кетуі мүмкін. Оны жаңағы мамандығына қарап не деуге болмайды. Әркім жаңағы өзінің ар жағында санадан берілген нәрсе ғой. Тәрбиесіне. Ал мысалы бастықтардың балдары бар, үйіне барып қарасаң, түгел административный тәрбие да. Сықиып отырады, сол күйінде шашып кетеді. Жаңағы Қадыр Мұзариевтің сөзі бар ғой, контордың өмірі құрсын, ең болмаса аузын толтырып боқтай да алмайсың деп. Сол әркім өзінің енді бір қалыптасқан жағдайы болуы мүмкін. Бір семьялар сол ата бабасынан бері қарай сондай шығар. Ақыл айтып отыратын, бірдеңе қалса бірдеңе қылып отыратын. Мен мысалы кейбіреулерге барамын, бір құрдас балам үйіне барамын баяғыда. Енді шал болдық қой бәріміз бала күнімізде. Сонда түкпеге шығып болмайды жаңағы. Біраздан кейін шығады, не істеп жатырсың десем айтады. Шалға есеп беріп жатырмын, күні бойы жұмыс істегенім дейді да. Мен таңғалатын едім, не есеп береді, не істеді ол? Ол мемлекеттік қызметкер емес деп. Сонда ол сол жанұяда әуелден қалыптасқан бір өздерінің өмір сүру қалыбы болып тұр ғой. Сол болып тұр ғой. Бірақ ол да керек негізінде. Бәрі керек жалпы да үйде. Қаталдық та керек, көңілдік те керек. Баланы дейтін негізінде еркін жіберуге болмайды деп атады ғой. Жіберіп тарту керек. Ата-ананыңыздың тәрбиесі сіздің мына қазіргі өмір жолыңызға өзіндік керемет септігін тигізген ұстанымдар. Мен жаңа ата-анамнан жаңа бірдеңеге келіп осының бәрі осыны солардың арқасында деп айта алмаймын. Олардың енді рахмет мені жаңағы бағып өсіргеніне. Қанаттағы қақтырмай, тұмсықтағы шоқтырмай өтсін. Негізінде ата-ананың борышы сол ғой негізінде. Мені ақын қыламын деп олар жаңағы маған тамақты көп беріп, емесе етті көп бермейді ғой. Еркіндік берген шығар. Сізге бір өзіндік септігі тиген шығар. Біздің менен ағамның қолында өстім ғой. Әкем жоқ болды да көбінесе. Бірақ енді бізде жіберіп тартып отырды да, әй саған анау болмайды деп, анаға мынау болмайды деп жаңағы цензура болған жоқ та семейный. Үйдің ішінде. Кітап оқыма, кітап оқыдым. Мысалы оны айтпады сен, оқы, түнімен оқып, түнде болмайды, бәлен деп айтпайды. Оқи бер, қанша оқын, қолым тисегенін бәрін оқи берем. Енді жаңа темекі тартпа, арақ ішпе деп үйретеді ғой. Қазіргі жастармен сіздің кезіңіз жастардың айырмашылығын айта аламыз ба? Көп па? Заман өзгермейді, адам өзгереді деген секілді сөздер. Сол бәріне қарап өзгеріп жатады ғой. Заман өзгеріп тұр, адам өзгеріп тұр ғой қазір. Қазір дейтін материалдық дүниелер, тек мына киім, тек мына сыртқы көрініс соған проблема болып кетті ғой, мәселе болып кетті де. Ал ішкі жан дүниенің дамуына көп ештеңе біле бермейді. Мысалы кейбір орталықта отырыстарға барып отырғанда
әңгімелерінен ауырып қаласың жаңалардың. Айтатындары пластиковый терезе, машинаның дөңгелегі, содан аспайтта көп жерде. Дүниенің артынан қуып барамыз. Ал енді жақсы терме айтатын, терме айтып отыратын, көңілде отыратын жерлер бар. Емесе бір кердегі барсаң, карта кір. Деп жаңа кончинен деп бірден ойнап басын қатырып. Уақытын босқа түсіп атадандар оған да кейде қынжыласың. Бірақ оның да өзіндік, содан басқа бәрін жеткен жері сол шығар оның деңгейінің. Оған да ренжуге болмайды. Әркім енді жаңа каждый по своему с ума посходит дейді орыстар. Ақындар жиналған кезде отырыс қалай болмақ? Онда өмір болады. Онда әңгіме бөлек. Әңгіме бөлек. Қандай әңгімелер айтылады? Ой, онда не дейтін әңгіме болмайды. Ақындардың, бұрынғы ақындардың өлеңдерін айтылады. Ой, мынаны сен қайдан естің болады, соны талдап кетіп, әне бір жерінде бидегенді жақсы болатын еді деп сөйт, әркім өз ойынан қарап беріп айтып отырады да. Ой, ақындардың арасында, жалпы ақын жанды адамдардың арасында өмір сүру жеңілдеу болады. Бірақ енді олардың арасында көп түсіп қалсаң, ана сенің мысалы өлеңнен бәлендей ештеңе хабарың жоқ болса, қиындау болады. Бірде Әбілқат Есбаев дейтін атақты композитор бар ғой. Ұстазым, қайдасыңдар, достарым деген әнді шығарған. Сол композиторлардың арасында, ақындардың арасында түсіп қалған ғой. Ғапу Қайырбеков бар, Сырбай Мәуленов бар, жаңа Хамит Ерғалиев бар, кілең адуынды ақындар. Мынау мен деп бірдеңе айта берсең, аналар бөліп кетеді қайта-қайта. Соған діңкесі құрыпты, мен дегенде болса, Сырбай бөліп кетеді. Соған ақындар ең соңында ауылдар көпір діңкелер құрып жататын оқта Әбілқат шалға айтты, Әбекеңе. Әбілқат, сен мана осы бірдің айтқың келіп отыр, не айтқың келіп еді депті. Әбілқат композитор ғой енді, ақындығы шамалы. Менің әнімді Қытайда да айтып жүрген көрінеді деп жатып жатыр дейді. Манадан бір айтайын деп отырған әңгімесі сол екен ғой. Сол сияқты ғой, әркімнің біреудің ортасында басқа бір ортада адамның болғанына артық қасірет жоқ қой, мысалы өзің емес ортада болғаннан. Жалпы сөз түсінетін ортада болған зиян жоқ қой негізінде. Сосын әңгімені де солардың погорнайына қарап айту керек та. Қандай кітап оқисыз аға? Мен енді бұрынғы қазақ, өзіміздің қазақ әдебиетінен барлық жазушыларды оқыдым. Мұхтар Мағауинді, Дулат Исабековті, Ахат Жақсыбаев, бәрін оқыдым. Жақсы жазушылар ғой біздің жазушылар дейтін. Біздің жазушылардай жазу кім айтады ғой, жаңа Асқар Жұмаділдей. Қазақтың жазушыларынан құдірет жазасын жазушылар жоқ. Мысалы Мураками, Жапонның жазушысы дейді, Бродлей айтады. Ол да бәлендей оқып барғанда адам қызығатын ештеңесі жоқ дейді. Мен өзім мысалы Хемингуэйдің аудармасын оқып жүрмін ғой мысалы. Ал Хемингуэйдің аудармасы, нан болса да білмеймін, тіке өзінен шықпағасын білмеймін, маған көп бәлендей мысалы Әбіш, Мұхтар, Шыңғыстардікіндей көп әсер етпейді да анау маған. Ана аудармадан шығар мүмкін. Ол жеткізе алмай отқан шығар. Мен оның тілінде оқып отқан жоқпын ғой. Ал енді менің жаңағы сол бақыттылығым сол жаңағы өз жазушыларымды өзім оқитындығымда жаңағы. Тыным Баймағамбетовті жақсы көремін. Қыдыр кімге жаңағы Бердібек Соқпақбаевты жақсы көремін. Екінің бірінде Бердібектің әңгімесін, екінің бірінде мысалы Тынымбайдың әңгімелерін айтып отырамын да. Мысалы Қадыр Мырзалиевтің жазмышы мен иірімін оқыдым. Сонда түгел афоризмдер, оның іші толы афоризм. Қарап тұрсаң да бір сөзіңіз афоризм. Соны 11 бет А4 қағазға кәдім өзім түсірдім. Соны кім өткенде Бауыржан Қалиұлы айтады, сол рахмет саған ерек. Сол біраз еңбек сіңірсің дейді. Біз оны жаңа тек сол оқып шыға келдім саулатып. Әр сөзін тоқтамай ерінбей жалпы жинап. Соны жинап ауырайын бір сол жинап бола берген сол кітабымды ұрлап кетті де үйден. Соны мен айтайын деп отырмын, кім ұрлады сол қайтарып берсінші деп. Эфир арқылы естіп отырса. Аяй бермейді ғой айтып. Мұқағали секілді, Мұхтар ағамыз секілді, жалпы жазушылар болсын, ақындар секілді тарихта атыңыз қалу үшін не істеп жатырсыз? Бағада Бердібек Соқпақбаев демек соның бір кітабында бар жаңағы. Бір ағайымның үйіне бардым дейді. Барсам ағайым өлеңдерін көрсетті дейді. Оны қарасам, әке аяғыңды жөндеп баспай, тәлтірек-тәлтірек етесің, арақты ішкен мастай деп, әкесін арнап, өлең жазып дейді. Сонда өлеңдер көп екен дейді. Бір аға құрдасының үйіне барса, алақ сойған екен. Мен барғанда үйіңе алақ сойдың, несіне жылап сойдың деп. Сонда арзан қолы өлеңдер ғой.
Sonu yazıp, ağam janağı, özünce ölen kılıp yazıp, net jüredi eken deyip. Sosun aytım deyip, kaytar eken deyip. Ağam, buna neyle ölenleriniz neyle kitap kılıp bastırmaysız. Bilip oturum deydi onun kitap kılıp, üç kim çıkarmaydın, ölen de üç kim kabıldamaydın. Deyip deyip, ağam özünce bolu otur deyip. Ay, jata versin. Kerek kesinde bir ölüler alıp zertler deyip aytı deyip. Sosu yağıtı, bizim de erkimden ol, dünyasında pendenin bärinin tarihte kalıbından demesi var. Ol endi ol tarihtin özünün şaurması. Qala ma, qalmay ma, ol. Olsun bir jaqsı dünya jazuğun kerek qo. Sosun bir demetuğun kerek. 28-ci mausum buqaralıq jäne buqaralıq aparat quraldarının günü. Kele jatır merekemiz. Artistlerimizge jaña buun jas мамандарга айтар кеңесиңиз журналистика саласында жүргөн немесе осы медиа саласында жүргөн кызматкерлерге баарлыгына сәттілік тілеймін. Үйштер, жан-жақтар бас ең басты адамның амандығы, деннің саулығы. Дендерің сау болсын. Сосын орыстардың айтатыны бар ғой, жан сау адамның санасы да сау болады деп. Сондай қоғамды көре білетін, жақсы мысалы, қоғамның кең бетін айта білетін, адалдықты өзіне серік ететін сонда журналист болыңыздар дегім келеді. Мысалы, мына журналист іні қарындастарым айтатын. Барлығына амандық тілеймін, шалқар шабыт тілеймін. Ең басы шабыт қой керегі. Шабытты қайдан аламыз дегенде айтпаймын деп сіз. Оны айтсам, бәрі сол жерден алып алады ғой деген әзіл айтып сіз журналистерге. Ол бір айтылған әзіл ғой, ажал жеткен әңгіме ғой. Қайдан алатынын білсем, шелекті үлестіріп жіберетін шығармын баяғы. Шабыт деген құдірет ол жүрек тыныш болған кезде, өкпереш болмаған кезде. Человек песник поет, когда душа поет дейді. Сол барлық жан-жағында төрт құлан түгел болғанда шығатын нәрселер ғой. Ар жағында Құдай сәл бірдеңе берсе сосын. Ертеңгі кешіңіз рухани кеш десек, артық айтпағанымыз. Сау болыңыз. Көрерменді шақырыңыз. Көрерменге айтар тілегіңіз. Енді мен менің кешіме келе көрін деп айтатын ештеңем жоқ, бірақ келгендерін жақсы көремін ағайынның. Өзіммен бірге бөлісіп, жаңағы қуанышты бөліскен жақсы ғой енді. Келіп жатса, ауылдастарым бар көріп отырмын, ауызға барды. Өзіміздің шайыр бар. Мынау Маңғыстау ауданының барлық ауылдарында менің жақындарым, туысқандарым тұрады. Нағашыларым тұрады. Көз көргендерім тұрады. Бәрі келсін, көрсін енді. Тек тоғытына 200 километр, 500 метр, 500 километр бейнеуден әдейі келін сартылдып. Деп айтпаймын енді. Бірақ шама келсе келгенін жақсы көремін. Ана зал толып отқанын жақсы көресің ғой. Әрине. Бір шүпірлеген үш адамға концерт қоймайсың. Сол. Амандық тілеймін еліме, жеріме. Бұл шығармашылық кез негізі бұрыннан ұйымдастырып жоспарда болған дүние емес. Немесе сіз өзіңіз қолқа салып, иә? Жоқ, алдында пәни айтып жүретін еді маған. Сармузені. Осы биыл жасаймыз деп. Бірақ дәл уақытын айтқан жоқ. Осын енді Марат Ордабаев қазір бір ауырын қырап жатыр ғой. Сонда көрермендер дұға тілеп қойсын деген тілекпен айтып отырмын бір жағынан. Аман жігіттің аман болғаны жақсы ғой. Соның кеші болады деп ойлаған әуелде. Сосын енді ол кісі анадай жағдайда жатқаннан кейін ол сосын кейінге шегеріп лайымды жақсы болып кетсін. Сосын енді маған кезек келген шығар. Менікін әйтеуір ол өткенде жаңағы сөйлесіп қашанғы қоямыз дегенде олар дәл күнін өздері де білмейді екен. Сөйтіп әр жерге телефон соғып жаңағы Абай мәдениет кешеніне соғып сөйтті ақмаралдар мысалы сол күні бос бола ма деп бәріміздің келісімімен болатын нәрсе ғой. Мен күзге қой сұраққа болсын деп едім. Күзде әртістердің бәрі жаңағы отпускке кетіп қалады жазда дейді. Июльдің ішінде мысалы шілдеде осы жұрттың көбі қазір жүруге қазір құлқы жоқ. Қой былай да былай табиғат деген өзі біздің табиғатты білесің қыз. Деп осы мына кішкене бір әйтеуір жер аяғы кең кішкене салқындау болып тұр ғой. Сол жақта орналасқан өткізгенін жақсы көрген шығар. Жақсы. Аға енді бұйырса Алла ғұмыр берсе 3 жылдан кейін 70 жас мерейтойыңыз болмақ. Дайындық деген адамның енді Алладан үміті көп қой. Дайындық оған осы мен айтып едім, жігіттерге айтып едім, 70-ке шығамыз ғой дедім. Олар ұрысып тастады маған. Торсты адам дейтін жасқа қарайтын несі бар? Ертеңді өткізіңіз, арғынды өткізіңіз.
ертең сен 70 жаста қандай болатыныңызды қандай білесіңіз? Мхм. Жаңа мас болған адам болса, екі жақтан екі адам сахнаға сүйреп, өзің шыға алмайтын кезде болып қалуы мүмкін. Оғанды қарап тұрсаң, олардікі де дұрыс. Жақсы аға. Сонымен 50 минут уақытымыз өте шықты. Әсерлі сұхбатыңызға мың алғыс. Қаламыңыз мұқалмасын. Өздеріңе де саулық тілеймін. Өздеріңіз шаршамаңдар. Рахмет. Елдің айнасы сендердің ғой, бүкіл ел қарап отыр сендерге. Ертеңгі кешіңіз сәтті өтсін, Алла сәтін салсын. Сау бол. Денсаулық тілейміз. Ал хабарымызды сіздің бейнебаяныңызбен аяқтаймыз. Қымбатты телекөрермен, эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыз. Hey, şalınan vay, yeriksizden beymaza küygenesin ay. Akmış kugeşin sen say, ola bağım karasay, senin solu jer var ma. Hey, Mangıstaudın oyunday. Akmış kugeşin sen say, ola bağım karasay, senin solu jer var ma. Hey, Mangıstaudın oyunday. Жүбегей сартағын қаяй мен сендердей әлемде жер табам баяй ата бабам жер жоқ әй атап кеткен ай жыңғылда мен шайырым қарсы алармай ай аманы бұл ақ қарқыны сай шегір қазы жаңай сай Senin solu jer var ma? Hey, Mangıstaudın oyunday. Aman bulma farkını say, şegir kay.